Жалпы жігіттермен сіз көп жағдайда фотосессия ұйымдастырасыз. Ал енді егіздерден көп қойылатын сұрақтардың бірі, неге сол фотосессияға эйс қатыспайды? Эйс. Ман, эйс айтқан болады, ты меня ненавидишь, да? Я говорю, нет, эйс, я тебя не ненавижу. Жай, фотосессия басында... Эйзи мен Зак, содан кейін кім еді, бала бәрін алған болатынбыз. Сол үйге келгенде бізге модель керек, кім болады дегенде. Келесің, эйс жоқ. Эйс сабақта, эйс үйде, содан жоқ болғаннан кейін басқа балаларды ала бересің ғой. Содан соңғы кезде енді жасайын деп жатқанда фотосессия, оларда клип басталып кетті. Осы тур, да, концерт, әртүрлі нелер басталғаннан кейін вообще уақыт болмады, солан скоро болады. Негізі модель... Өзі, эйс, өзі айтады, қашан деп. Эйс, все, успокойся, устроим деп. Жалпы қыздарда көп қойылатын сұрақтардың бірі деймін. Иә, бәрі сұрайды, эйс, болады, устроим классную фотосессию.